Досым, тоқта, мен небәрі сені 10 ақ секундында аламын. Давайте Космо арнасын тіркеп кетейік. Бұл арнада кілең бүкіл видео, өте керемет видеоларын көрдім. Давайте арнасына тіркеліп, қолдап кетеміз. Және де сен МКП-ге келмей ақ та бір МКП-ның дамуына үлес қоса аласың. Ол қалай? Сен пиардағы балдарға тіркеліп, МКП-ның дамуына үлес қоса аласың. Давайте соңғы видеосына «Руфинкадан келдім» жазып кетейік. Ал біз видеоға кеттік. Досым, қарасын, саған видеоның басында Плутонның арнасын ұсынамын. Яғни бұл арнада өте керемет, қызықты видеолар шығып тұрады. Давайте арнасына тіркеліп, просто қасында просто мынандай «Подписаться» кнопка тұрады, и соны басып, сұрғылт түске айналдырып кет. Сосын соңғы видеосына «Руфинкадан келдім» деп жазуды ұмытпа. Ал біз видеоға кеттік. Готи. Хей, баршаңа сәлем, достар, менің сүйкімді дог подписчиктерім! Қалайсыңдар? Сіздермен бұл әдеттегідей Руфинка. И бүгінгі видеода қандай видео? Темадан, тақырыптан бәрінен көріп тұрсыздар. Яғни бүгін мен МКПде алдағы уақытта дамитын ютуберлерді айтатын боламын. Оның ішінде сен де болып қалуың мүмкін, сондықтан осы видеоны до конца көр. Так, бізде бесінші алдағы уақытта дамитын мкпшер бұл Аймус. Экраннан көріп тұрсыздар, бұл да күн сайын видео шығып тұрады, яғни уақыт уақытымен видео шығып тұрады. Алдағы уақытта мен дами бұл бала дамитынына 100% сенімдімін. Сапалы видео, сапалы шапка, сапалы превью. Так, төртінші дамитын мкпешерша, бұл мкпешер емес, мкпешерша, бұл Милашка. Милашканың арнасында сапалы видео, сапалы шапка, өте керемет превьюлар, өте керемет видео, видосиктермен. Бұл алдағы уақытта дамиды, өте керемет топерша, ютубер. Үшінші алдағы уақытта дамитын ютубер ол Макс. Макстың арнасында қызықты превью мен қызықты видеолар және де керемет авашапка, және де керемет видеолармен қоса өте керемет ютубер. Алдағы уақытта дамитынына мен 100% сенімдімін. Үшінші дамитын мкпешер бұл Бәкен деп аталады. Бәкеннің арнасында қызықты превью мен қызықты сапалы видеолар, арнасында өте керемет видеолар шығып тұрады. Алдағы уақытта дамиды, мен оған сенімдімін. Мінекей, достар, топ 1-ге де келіп жеттік. Бұл арна, яғни Сидерикс мкп патшасы деп аталады. Бұл арнада өте қызықты превью мен өте қызықты видеолар, өте керемет, алдағы уақытта дамитынына мен сенімдімін, өте керемет ютубер яғни. Ал енді, достар, осымен видео тамамдалды. Осы видеоға қосқан ютуберлердің бәрі көріп жатса, осы видеоға лайк басып, арнаға тіркелуді ұмытпаңыздар. Және де сендер көріп отырсаңдар, давайте комментарий жазып кетіңдер. Ал осы видеоға лайк басып, арнаға тіркелейік, достар. Мен 31 декабрь, яғни жаңа жыл мерекесіне дейін, яғни мен тезірек 300 подписчикке жеткім келіп жатыр. Яғни 300 сабқа жету үшін сіздер арнама тіркелулеріңіз керек. Және де осы видеоға лайк басайықшы, достар. Және де мен арманым сіздердің қолдарыңызда тұр, сіздердің қолдарыңыздан келеді. Давайте тіркеліп, үш подписчикке жеткізе аласыздар. Ал сіздермен болған Руфинка. Всем пока. Ей, мынау әлі көріп отқан емес. Давайте, пока, пока, чао.